Ақтаулық Әзірбайжан этномәдени бірлестігі елдегі су тасқыннан зардап шеккен атыраулықтарға 7 тонна гуманитарлық көмек жіберді. 4 газель көлігіне тиелген жүктің ішінде тамақ, жеке гигиеналық заттар, қажетті жабдықтар бар. Сондай-ақ бірлестік көшбасшысы Шамсидин Гусейнов жекеменшік жатақханасына Құлсардан эвакуацияланған 50 отбасын орналастырғанын айтады. Әзірбайжан этномәдени бірлігі өз тарапынан зардап шекендерге гуманитарлык көмек көрсетти. 4 жүк көлігінен 5 миллион тенге азык-түлік тиелип, штаб орталыгына көмек жиберилди. Азербайджан халкы, казак халкы менен жаксы күндөрдө бирге кешип келди. Биз кашанда сиздер менен биргемиз.